көтерген добы және есеп 2-1. Бұл Бекзат Шатманов Тараз командасын алға шығарып отыр. 4-ші нөмірдегі Шатмановтың голынан кейін Тараз 2-1 есебімен алға шықты және бірінші тайм осы соққыдан кейін аяқталуы тиіс және керемет голды біз қайталап көреміз. Бұл да қателік жіберген болатын, енді міне сол қателікті түзеп топты қақпаға бағыттады. Бұл жерде Шатмановқа Зенкович жауап берген, әрине Зенкович шабуылшы, сол себепті Шатмановтан көз. Жазып қалды қазір Субботич. Әдемі пас тастаған, ал Шатманов көз түсіре Тараз командасының